Karalı jıldar, karalı kuş, kara jamılgan kazaklar. Büyük tav, tüyü yürüyün dese, tavdın betine salgan tişke zol, tavdın beti kıyatas. Altay men Anadolu arasındağı azap tügündür. Taklamakan şölündegi ıstıkka, Gimalay'dın suğuğuna töz almay jolda kalgan jırt. Bul kazak köşünün tağdırı tım uzakta ardan elmaydan bastalgan köş. Dünyanın jartısını aynala ötüp, Tibet, Pakistan, Hindistan'da bas sauğalağan kazaklardan kıyılı tağdırı. Bu kazaktın köşü, elemdik tarihte öz ornu var köş. Jol üstünde jan tapsırgan jüzdegen jan, tau men tastın arasında kömüsüz kalgan kandastar. Balam, aman keldim uyuyunga dedi. Türk hükümeti kabıldağan tarihi kaulı, tağdır geçti kujat. 1951 yılı Pakistandık kazaklar Türkiye'ye kons audarıksı geletindere jönde ötünüş jasaydı. Keşegi köştün közü tırı kuagerleri, atamekenin ansağan ağayın, jan arpaq. Türkiye koynun asıp törünün oğum derdi. Tübü bir türkü halkı, birlikke bastağan tırahtı baylanız, ıntımağı artkan bağırlas memleketler. Otandas kazak otbasları, audanımızdağı en mağızdı arı, elden erekşe ulttuñ biri. Kazaklardın Türkiye'ye konustanğanına 70 yıl. Men kazak halkının atından kuşağı, keng barşa Türk halkına şınay alğısımdı aytam. Ғайып заман. Елді билеп түстеген патшалық Ресейдің отарлау саясаты. Кешегі кеңестік жүйенің озбырлығы қазақ халқының тарихында қанмен жазылғаны баршаға аян. Ел кіндік қаны тамған жерін тастап, дүниенің төрт бұрышына тарыдай шашылды. Еңіреген жұрттың бір бөлігі елім айлап Қытайға бет алды. Ал Алтайды ертеден мекендеген қазақ жұрты сол кездері Қытай коммунистерінің қысымына шыдамай Гималай асуға мәжбүр болды. Қазақ тарихындағы ең ұзақты азапты көш қалай басталды? Қандастарымыз қандай қиындықтармен бетпе-бет келді? Алтайлықтар Түркияға қалай жетті? Анадолы оларды қалай қабылдады? Біз бұл сауалдарға кеңінен жауап беру үшін Anadolu şehrine attanamız. İstanbul. Kürt denizdin ortasında, toğız joldun torabında, Aziya men Avropa'nın arasında jatkan alıp kala, bir kezderi bosıp bargan kazaktarga, suukta pana bolgan, ıstıkta saya bolgan şırayılı şahar. Bizben osı bir mınaralı mekeninin tağ ortasında kezdesken tarihşi, Mimar Sinan Üniversitesi'nin profesörü Abduahap Qara'nın aytuınşa Kazak köşünün əlemdik tarihta öz ornu bar. Jäne äli de tereng zerttewdi kajet etet. Biz Türklerin tarihine karasak sonau zamanımızdan burun asırlarda Ortalık Aziyadagı Gundar, Saktar, Türk Kaganatları bular keyde kıyın cağdaylar bolganda baskı aray köşken. Batı yerlerine göre at benim, sol çılgın benim koşup varman. Yine Oğuz'un bireyi ataklı Atilla. Avrupa'dayım var ha, bunların ufak. Yine de Oğuz'u koşturdum. Ne at ben, tüyemin, cas algan. Songu koş, Oğuz'u Türkiye kazaklar koş. Ulduk tarihimiz Turgustan alsak da bu koştun beni yukarı. Ütkünü Kazak'tın bu koşu kezdeyiz yok. Kalayı bulsa solayı casalım yok. Bu
köş başçılarının, ruh başçılarının, biylerdin bastaması menen solarga erip, solardan aykan söz menen жүйелі түрде жасалған көш болып табылады. Қазақстандық қаламгер Жәди Шәкен бұл көштен қалып қойған отбасының ұрпағы. Бертінде Алтайдан атамекенге оралған жазушы бұл тақырыпты жан-жақты зерттеді. Қаралы көш романын жазып шықты. Алтайдан Гималайға дейін жүріп өтті, түрік жеріне дейін жетті. Бұл қазақ көшінің тағдыры ұзақта ардан ел майдан басталған көш, мынау алаш қоғамы болып, алаш зиялылары болып 1917-18 жылдардағы Семейден қашқан көптеген қазақ зиялылары Шығыс түрік қағанатының ескі жұрты болған Өр-Алтай жеріне барып, сондағы қазақтарға қосылып, осы көштің алаш идеясының гималаясуына себепкер болды. Мысалы ретінде айтатын болсақ, 1920 жылдар Семей педагогикалық училищесінде оқыған Ахмет Қали Жайсаңбаев дейтін Жайсаңбай болыстың атақты баласы болды. Сол кісі осы Өр-Алтайға барып, Қалипа Алтайға ұстаз болып, Елсіқан көшіндегі Елсіқанның жан серігі болып, сүйегі 1943 жылы Пакистанға Елсіқанмен бірге жерленген. Бұл көште болғандардың қатары күн өткен сайын сиреп барады. Ал көзі тірі, керуен қозғалғанда кішкентай ғана бала болған қандастарымыздың көбінің жасы 100-ге жуықтап қалған. Солардың бірі Зылиха Қамзағызы. Көпті құтқармаған Гималайдағы қасіретті күндер қарияның әлі күнге есінде. Мәлиян тауына бардық. Биік тау. Түйе жүрейін десе, таудың бетінен салған тіске жол. Апырайын сандықты қағып кетсе түйісіп кетеді ау, кебезені қағып кетсе түйісіп кетеді ау деп, кебезедегі баланың сырттарына көтеріп алып шешелері түйенін жетектеп өткізген күні болды. Өздері адамдардың бәрі ісіп кеуіп, сырқат болды ыстиып. Ол енді ары кетіп бара жатқандарымыз ғой, ары кетіп. Енді бері келе жатқанда Төбеттің жолымен келдік. Төбетпенен алғашында дос болдық, аяқ жағында жау болдық. Бұл Алтайдан бастап Анадолыға дейін жеткен кешегі көштің бағыты, көшпенділер жүріп өткен азапты жол. Бірнеше жылға созылған бұл сапардың қандай ұзақ және ауыр болғанын осыған қарап бағамдай беруге болатын шығар. 41-ші жылы Пакистанға келдік, Пакистанның топырағына. Пакистанның топырағына келгенде мен 13 жасымдамын. 3-4 жасымда әкемнен айырылдым. Келген жылы 41-ші жылы сарсүзек деген дерт келіп, сонда өзіміздің жерде де болыпты сарсүзек. Қазағымыздың жартысы қайтыс болып кетті. Сол Пәкістанның бір жазығына бірақ толды ғой. 13 жыл Пәкістанда қалдық. Пәкістанның адамдары бақты, қақты, азып келіпсің деп, тозып келіпсіңдер деп. Зылиха Қамзағызының көз алдынан сол бір қаралы жылдар әлі күнге кетер емес. Әсіресе әлсіреген адамдардың көбі көз алдында жүруден қалып, жол үстінде жан тапсырған. Марқұмдарды арулап көметін мүмкіндік те болмады. Қайтыс болғандарды жер қазылса қойдық. Жерге балта тесе, өтпесе таң атқанша керегеменен уық төртеп тастаймыз. Оған жер жібімесе қайта қайтқанымызда. Тұмырдықпенен сырдаққа орап, жардың астына қойып кеткен күніміз де болды талайғысында. Енді жері жібісе, жібігеннен кейін топыраққа көңгеніміз де болды. Енді сен шейітсің деп. Жер десең тас, қат-қат мұз. Балта өтпейді, балтаны бейсең басыңа тиеді. Тұрдық орап қойып кеттік. Сырдаққа орап қойып кеттік, көрпеге орап қойып кеттік. Шәрәне. Көш ішінде болған Ыстамбұл тұрғыны Қалия Әділбек қызының да көрмеген қиындығы мен қорлығы жоқ. Жол үстінде тамақтан таршылық көрді. Бір үзім нанға, бір жұтым суға зар болды. Аштықтан азды, әбден тозды. Көш басталғанда мен 12 жаста едім. Содан бастадық. Менің әкемнің інісі Қалибек елбасшы болған адам. Жерде де Саван деген жердің хакімі болған адам. Ұмытылмайтын зорлықтар болды. Аш қалдық, шөлдедік, су жоқ, шөлге түстік. Ашлық көрдік, қаштық. Жейтін бір жапырақ нан жоқ.
Kulağın degen anın yetin, so kulağında atıp jeb ülkendir. Әлемдегі ең алып шөлдердің бірі саналатын Тақламақанда талай адамның тағдыры талған болды. Көбі шеті көрінбейтін шөлде із-түссіз жоғалып кетті. Торсыққа су құйып алдық. Оны түйедерге арттық. Түйедердің үстіне жүкледік түйенің үстіне. Оның кейін о суымыз жеткенше іштік, мұз алдық, мұзымыз ерікпетті. Мұзды одан өтіп болғанша Sonu menin onu ölce aldık. Sonu men takdimden çok çölden sütüp ettik. O çölde menin hakem bir iki kişi menin aldığını görem de ketken kişi. O çölde Kalibek hakimin ağası Edibek Molla Atak'a çıkan menin hakem sözlerde iki yoldası menin yolda çoğalıp etti. O kişinin Türkiye'ye geldiğinden geyin Kayıtsa da öldü koydu, Türk'ün mallaları kayıtadan cenaze okup, kayıtadan nesin verdik. Tabılgan çok kısa oldu. Sadakası çok, o cürde adam tabılmaydı. O bir kısa emez, kanca kısa. Al Gimalay asqanda ava jetpey ıs auruğuna duşar bolıp, Жолда жан тапсырғандардың санында есеп болмаған. Күн сайын оқылатын жаназа, көз жасы көл болып, зар илеген жұрт, айқай шу. Көшке ілесе алмай суықтан үсіп өлгендерді көргенде, адам жаны түршігеді. Түйе үстінде ұйықтап келе жатып, о дүниелік болғандарды амалсыздан тау мен тастың арасында тастап кетуге тура келді. Бір күнде бір отбасы, кейде 30 адамға дейін қырылған кездер болған. Бұл қасіретті күндерді еске алудың өзі ауыр. Қарияның әңгімесін тыңдағанда жүрек сыздамай қоймайды. Мен бес ағайын дедім. Аятта жаңыз мен қалдым. Өлді бәрі жолда со қиыншылықта. Ісіп, істеген бір ауру болады екен емалияға шыққанда. Аниден ісіп кетесіз. Ертең со 24 сағатта өліп қалады. Өлмеген, мен сонда істім. Іскен уақытта күпті өбіседі. Бет ауыз көз көрінмейді. Бұлай ашсаңыз көз ашылмайды, көзді қапарыйын. Қол аяқтарыңыз бұлай үлкен өбісесіз. Баланың зәрінде іштік. Үлкен савадамның зәрінде іштік. Оны көбірек ішкендер жазылып кетті. Ішпегендердің бәрі өліп кетті. Ал ақ қар көк мұзда түйе мен жылқыға беретін азық болмағандықтан жануарларға қой етін беруге тура келген. Осылай Алтайдан ауған қазақ жұрты Гималай асып Тибетте, Үндістан, Пәкістанда біраз жыл тұрақтады. Бір елдің әскерімен соғысты, енді бір елдің билігімен табысты. Көбі Үндістан мен Пәкістандағы ыстыққа төзе алмады. Кері қайтқандары да болды, қайыр сұрағандары да болды. Ал әйелдердің көбі қолайсыз климаттан жылдар бойы бала көтер алмаған. Индістанға бірінші айдың бет алған жаңа көшіміз 8-ші айда Индістанның шекарасына келдік. 8 ай көштік. Ол кезде мен жаңа суретімді көрдіңіздер ғой. 8-де шыққанмын. 8 жасында. Түйеде, кебежеде сандықта отырамыз. Күн жылы болса тайға жуасатқа міндіріп қояды. Көшке сөйтіп, жүріп отырып, бәрін көрдік. Сонан Кәшмір өкіметінің шекарасына келдік. Сол кезде Пәкістанды мекендеген қазақтарға ақыш тарапынан шақырту келген еді. Америка оларға бар жағдайды жасауға уәде етті. Бірақ қазақтар қанша қиналса да түбі бір, діні бір, ділі бір Түркияға бет алды. Көшбасшылар бауырлас елден қолдау сұрады. Түркия олардың өтінішін назарсыз қалдырмады. 1951 жылы Түркияның Пәкістандағы елшілігіне Пәкістандық қазақтар Түркияға қоныс аударғысы келетіндері жөнінде өтініш жасайды. Нәтижесінде 1952 жылғы 13 наурызда Түркия Пәкістандағы қазақтардың Түркияға тұрғылықты мекенжайы мен қоныс аударуы бойынша оң шешімді қабылдады. 1952-54 жылдары аралығында Анадолы еліне ағылған қазақ бауырларымыз алдымен Пәкістаннан теңіз жолымен Ирактың Басра аймағына,
Basra'dan Karayolu arkılı Bağdat'ka, сосын темир жол мен Түркияга жетет. Түбү бир түркү халкы аларды кушак жая каршы алды. Бул көшүгөн марқум Аднан Мендерес премьер-министр болгон кезеңде жүзөгө асты. Бул 1952 жылы 13 наурузда Түркиянын өкмөт башчысы Аднан Мендерестин бастамасы менен кабылданган тарыхый каулу. Өкмөт мүшөлөрү кол койгон кужатта Пакистан, Үндістан, Сауд Арабиясын паналаған қазақтарды қабылдау туралы және олардың бәрін баспанамен қамту қажеттігі айтылған. Сол кездегі премьер-министр қазақтардың мәселесін тікелей бақылауында ұстады және қандастарымыздың жаңа қонысына арнайы барып, олардың жағдайымен танысып қайтқан еді. О дәрімде Ол кезеңде билікте Республикалық Халық партиясы бар еді. Сол кездері босқын қазақтарды Түркияға тұрғылықты мекенжайсыз эмигрант есебінде қабылдау ұйғарылған екен. Осы кезеңде 200-дей босқынның қабылданғанын білеміз. Дегенмен негізінен 1950 жылы Демократиялық партия билікке келгеннен кейін Аднан Мендерес премьер-министр болған тұста бауырлас қазақтарды Түркияға тұрғылықты мекенжаймен қамтамасыз етіп қабылдау үдерісі тездетілді. Атап айтқанда, премьер-министр Аднан Мендерес бұл мәселені терең зерттеп, сыртқы істер министрлігімен кеңесіп, тарихи шешім шығарған. Қазақтардың көбі арманына жете алмады, Анадолыны көре алмады. Қазіргі күні көштен қалып қойғандарға қатысты түрлі деректер келтіріледі, толық нақтыланбаған. Дегенмен тарихшылар тұспалдаған сандардың өзі жаға ұстатпай қоймайды. Біздің зерттеулерімізде бұның ең төменгі мөлшері 18 мың адам дейді бір деректі. Енді бір жоғары сатыда, ең жоғары деңгейде айтылған дерек 48 мың адам дейді көшке шыққан жоққа. Енді біз соның төменгі деңгейін алайық. 18 bin adam. Al osu 18 bin adamdan kançası amanesini Türkiye'ye cetti desenizler, osu da kelip Türkiye'den adam sahne 1850. Sonunda gördüğünüz üzere mi? 18 bin adamdan 1850 adam maksatlı değil. Sonunda bunların ondan toğuzu erkinlik yolunda, ulduk kasiyetlerini saklı yolunda şehit oldu. Hazırgı günü tarihçiler bu göçte iki gezenge bölüp karastırat. Алғашқысы 40-шы жылдары, екіншісі араға 10 жыл салып қозғалған әрбір керуеннің өз көшбасшылары болды. Бұл тарихта өте сирек кездесетін көш, адамзат тарихында ең ауыр көш. Осының себебінен қазақ халқы күні бүгінде жер бетіне тардай шашылып 40 елге шашылды. Мына Гималайды басып негізінен екі дүркін көшті деп айтуға болады. Өткен жағынан бірі 1941 жылға Елісхан Зайып бастаған көш, екіншісі 1951 жылы мына қызыл коммунистердің Қытайдағы билігі орнағаннан кейінгі көш Қалибек Қақым, Қамза Чөмішбай, Құсайын Тәжі Төлебайұлы, Дәлелқан Жаналтайұлы, Солтан Чарып Зухауұлы бастаған екінші көш. Енді үшінші бір бөлік Дәлелқан Жаналтай бастаған бір топ сол елде Пакистан елінде қалып қойып 52-дегі елдің көшінен бөлініп 1969 жылы ғана осы Түркия еліне оралды. Біз сапарымызды жалғастырамыз. Алда Ниде аймағы. Бізді алда қазақтар алғаш қоныстанған Алтай ауылы күтеді. Бұл үйлерді 50-ші жылдары жоғарыда аталған қаулыға сай Түркия үкіметі салып берген еді. Сондықтан болса керек, ауыл тұрғындары бұл баспаналарды Мендерес үйлері деп атап кеткен. Көбі қираған, арасында сол күйі сақталып қалғандар да бар. Мына көйіміздің алғаш құрылғаны 1955 жылында құрылған мына көй. 165 үй болған өш жерде. Осы күнде көбі көшіп кетті, 30 үй бар. Алтай көйінде отырған. Бұл жердегі отырған кісілердің бәрі бұны тарым айуаншылық дейміз ғой. Егін егеді, қой бағады. Көбі елдің бәрі көшіп кетіп қалды, әлі де көшіп. Қай жақтарға көшті? Сол көбі мына бұрынғы заман Истамбулға кетіп қалған. Өзіңіз Осман Батырдың ұрпағы екенсіз, солай ма? Сонда енді біз Осман Батырдың немересімін мен. Сол Доғы Түркістаннан ататарымыз көшіп кепті ғой осы жерге. Ақсақалдар кеңескен кешегі төбешік, ұрпағын Анадолыға аман жеткізіп, сол мекенде мәңгі жай тапқан марқұмдар зираты, бабаларының рухына Құран бағыштаған ауыл тұрғындары.
Ece sanalat, osu artında ufaklığa vakit, devlet bereke, birlik, sabır, selamet verir. Her zaman olsa gayrel boru mesleğim. Allah'a ekber ya Rabbi Allah. Алғашында осы ауылға қоныстанып, 90-шы жылдардың басында Германия арқылы Қазақстанға оралған Арыстан Шәдетұлы Алтай ауылына арнайы келіпті. Бір кездері өзіне пана болған ескі үйін қалпына келтіру үстінде екен. Біз Зейтінбұрында болатынбыз. Зейтінбұрыннан көшіріп 58-ші жылы алып келді осы жерге. Ол заман үйдің жартысы біткен, жартысы бітпеген. Осы мына жерде бір жазық жер бар, жазық жерге сол әскери шатырды тігіп, сол жерде 6 ай қалдық. 6 айдан кейін үй бессін бітпесін қыс кеп қалғаннан кейін бізге үй берді. Екі бөлмелі үй. Сонда бұйрықша бөлгенде осы үй маған шықты. Арыстан Шәдетұлы өзінің жастық шағы өткен, ұрпағы дүниеге келген кешегі шаңырағының табалдырығын аттап, төріне жайғасқанда тебіренбей қоймады. Жаңағыма келіп қуанып өзім енді жақсы ұйықтадым. Мына кіре қалғандағы есіме келгені, мына жерде үлкен ағам, үлкен әкеммен туысқан ағам бар болатын. Сол түсіме кірді. Айтты бала, бар келдік пе жерге деді. Түсімде. Балам, аман келдің үйіңе деді. Сонда үш түрі көппін, чалақ алып қалды. Нем. Түсім. Жалпы енді бұл көш шамамен 17 жылға созылған. Сол 17 жылға созылған көш 10,000 шақырымды басып өткен. Жалпы отандастар қоры ретінде шетелдегі қазақтарымызды түрлі бағытта қолдау көрсетіледі. Әрине бұл қолдаулардың ең бастысы шетелде тұрып жатқан отандастарымыздың өзінің ата жұртымен тығыз байланыста болуы. Осы ретте Түркияда тұрып жатқан 30,000-ға жуық қандастарымызбен отандастар қоры тығыз қарым-қатынас орнатқан. Ол жердегі жұмыс істеп жатқан қазақ қоғамдық ұйымдармен, орталықтармен түрлі бағытта ана тілін үйрену, ұлттық дәстүрлерімізді білу, өздерінің тарихын білу тұрғысынан тұрақты жүйелі түрде жұмыс жасалуда. Анкара. Қазақстанның Түркиядағы елшісі Еркебұлан Сәпиевтің айтуынша, қазірде Анадолы аймағында 20,000-нан астам қазақ тұрады. Қандастардың бәрі де өте белсенді, еңбекқор, әр түрлі салада жұмыс істейді. Қандастарымыздың негізі Түркиядағы ең көп шоғырланған облыстарын атап өтетін болсақ, бар Измир, Салихлы, Стамбул, Ниде және Коня деген облыстары. Өздерің жақсы білесіздер, Ниде облысында Алтай ауылы бар, біздің қандастарымыз тұрады. Қандастарымыз елшілік ұйымдастырып отырған, ұйымдастыратын шараларға өте белсенді қатса да, сондықтан біздің қандастармен өте тығыз ынтымақтастығымыз бар. Салихлы. Ұлттық арна өкілдерін шашу шашып, қуана қарсы алған ақжаулықты аналар, өзара бас қосып мәре-сәре болған қазақтар, атамекенге деген сағыныштарын әуезді әнмен жеткізген қауым. Бұл қандастарымыз көптеп шоғырланған кезекті өмірлердің бірі. Сағындым елім асыр салып ойнаған. Қазіргі күні Салихлыда 184 үй бар. Көш куәгері көксеген ерен Үрімшінің Сауан манасынан 1947 жылы шығып, Салихлыға 500 адаммен бірге қоныстанады. Оның да көрген азабы мен ауыртпалықтары аз емес. Әсіресе жаназасы жолда шығарылып, жерленбей қалған жақындары жыртқыштардың жеміне айналғанда жүрегі қағайырлатын. Бір қорқынышымыз және болды, Алла сейеткен қойған адамдарды. Бір қанша күннен соң жыртқыш айуандар бар орда. Айу дерлер, олар шығарып кетті. Қазақстанда жақсы. Қазақстанның өлеңін қоямыз.
Арманымыз бір Қазақстанға бара алмадық. Бүгін баратын шама жоқ. Қазақтардың көбі Түркияға келгенде түрлі кәсіппен айналысты. Әрине, алғашында оңай болған жоқ. Жұрт жан бағу үшін жұмыс талғамады. А дегенде біз өзіміз белбеу тіктік, мына белбеу. Одан кейін басқа аяқтың бұлттар ақпастық. Одан кейін сол мына қырым тон тіктік. Қырым тоннан көп пайда да көрдік. Ағайынды екеу үшеуіміз ортақ болып сол. Күнде 10 тана қырым тонды тігіп таңертең базарға алып кетеді. Әйтеп бір жақсы бір қазақ бар, біреуге бір маған бір жапырақ нан бер деп сұрамады. Оны мына жерлі халықтар да айтады. Сендер сұрау сұрамадыңдар, ұрлық қылмадыңдар, оның үшін сендер жақсыңдар. Зейтінбұрыны ауданының әкімі Өмір Арсойдың айтуынша, қазақтар барлық салада белсенді. Олардың түрік еліне қосып отырған үлесі де мол. Şu anda Zeytinburnu. Қандастар қалың шоғырланған Зейтінбұрыныға ілгеріде көшіп келгендер. Олардың балалары бертіндегі екінші, үшінші буындағы қазақ бауырлар. Әр кезеңде аудандық мәжілістің мүшесі ретінде жергілікті басқару ісіне белсене араласып тұрады. Тіпті аудан әкімінің орынбасары болғандар да бар. Саясатта үзеңгі қағыстырып, қатар жүрген достар да баршылық. Біз мұнда жаңа мәдениетті қалыптастырып, тарихи тамырлас ұлттарды ұйыстыра білдік деп ойлаймын. Бұл үлгілі үрдіске қазақ мәдениетінің қосқан өзіндік үлесі зор. Түрік руханияты мен мәдениетінің дамуына үлес қосып жүрген қазақтар көп. Солардың бірі ата кәсіпті жолға қойып қана қоймай, қазірде түріктің әйгілі тарихи сериалдарына арналған ұлттық киім үлгілерін тігетін Тұран Бахадыр. Түркияда да садақшылар бар. Садақшыларға да киімдер жасап береміз. Содан кейін сол сияқты фестивальдер бар, садақшыларың барғандары. Ол садақшыларың фестивальдерінде болдық. Ол жерге келген кинодар бізден хабарларға түсірділер. Бізді сол жерде көрділер. Бұлай жасағандарымызды көрділер. Содан кейін, сол жерден көргенден кейін де кинодар да келді. Бұл Стамбулдағы Бағжылар ауданы. Қазақтар салған мешіт. Қаралы көшке арналған ескерткіш, қазақ кентте желбіреген қазақтың көк туы көзге бірден түседі. Отандас қазақ отбасылары ауданымыздағы ең маңызды әрі елден ерекше ұлттың бірі. Олар әлі күнге дейін өздерінің төл мәдениеті мен өмір салтын сарқыттай сақтап келеді. Еңбекке епті, еті тірі, қағылез қазақтар ауданының ажарын ашып, көркейе түсуіне көп көмек көрсетіп жүр. Өздері тұратын өңірдің өсіп өркендеуіне, мәдени өмірі мен әлеуметтік әлеуетін арттыруға айрықша үлес қосып келеді. Қазақтар қанша қиындық көрсе де, тілінен, ділінен, дінінен, әдет-ғұрпынан айырылған жоқ. Қуаныш пен қайғыны бірге бөлісіп, қиындықтар мен ауыртпалықтарды бірге еңсеріп келеді. Бұл мешіт 1973 жылында осы ауылда отырған қазақ туыстарының өзі қаражатымен жасалған бір мешіт. Аты да Алтай, қазақ кент Алтай мешіт деп қойғанбызды. Бұл жерде 600 үй семья қазақ бар. Енді тегінде 650 үй болады, сол өсе 600 үй болды. Қазақ ауыл дейді, қазақ кент деп қойған тегінде. Мына Стамбулдың қаритасында бұның аты бар. Қазақтар алғашында араб елдерінен де пана сұраған еді. Түрік ғалымдарының айтуынша, қандастардың өтініші қанағаттандырылмаған. Өнжелікті Сауд Арабистан мен Мысыра. Алдымен Сауд Арабиясы мен Мысырға барып, бұл екі елдің оларды қабылдау үшін Иса Жүсіп Алптекинді жіберді. Өкінішке қарай, Иса Мырзаның Сауд Арабиясында, Мысырда болған кездесулері оң шешім табылмады. Есесіне осы мерзімде Пешаварда болған Хамза Инан, Хасен Оралтай да дәл осы мәселемен айналысып, бұлардың Түркия елшілігі арқылы Анадолы еліне көшіп бару жөніндегі өтініші қабылданды да, босқындарға қысқа мерзімде көшіп қонуға рұқсат берілді. Қазақтардың түбі бір түрік еліне келуі дұрыс шешім болды деп ойлаймын. Өйткені қазір көріп біліп жүргеніміздей Арабияға көшіп барып, сонда қалып қойғандар өкінішке қарай араб мәдениетіне сіңісіп кетті. Түркия Жумхуриеті Баканлар Курулы қарарыйла. Тарихшылардың айтуынша, қаралы керуен қанша азап көрсе де, мақсатына жетті.
ал Түркия қабылдаған қаулы қазақтардың бір жерге шоғырлануына, ұлт ретінде сақталып қалуына ықпал етті. Бұл жеті жетекшінің бастауында болған көш, солардың ұрпақтары, олардың өздерінің осы Түркиядағы осы 70 жылын бағамдағанда біз толыққанды түрде бұл көш мақсатына жетті дейміз. Оған қандай дәлел айта аламыз? Біріншіден, бұл жерге келген қазақ әрине жаңа бір елге келді. Бұл жақтың тілін білмей, заңын білмей, дәстүрін білмей, онымен қатар бұлар бай адамдар емес. Кейде советтік бұрынғы әдебиетте бұлар байдың тұқымы, алтын мен кетті, күміс мен кетті, бұларын бәрі бос сөз. Бұлар бұл жаққа келгенде арып аршып, құр жанымен келді. Сонымен қатар бұл жаққа келгеннен кейін әрине күн көрудің қамы болды. Бұлар күн көрудің қамымен жүріп отырып, өзінің ұлттық салт дәстүрлерін де сақтады. Иә, қандастар түрік жерінде тынымсыз тіршілік етіп, еңсе тіктеді, ұрпақ жайды, өсті, өнді. Түркия қойнын ашып, төрінен орын берді. Баламызды оқыттық. Ісі болмаған адамға іс берді. Алла мұсылман баласынан разы болсын. Басқалай не айтамыз? Бір Алла екінші өкіметтің несінде айтып, жан етіп, жан сақтап, баладарымыз бәрі ішке кірді. Өзіміз көйден жер берді. Тұзла деген жерде екі жыл тұрдық. Одан кейін сол Қайсар деген жерден жер берді. Оған егіндік ектік, мал бақтық. Измир. Алтайдан айнымайтын аршалы аймақ. Жылқы бағып, бие байлаған қазақтар. Көз тоймайтын көрікті мекендегі шаруашылықтың негізін кезінде көшпен келген Абылайхан Әли Дорының әкесі салыпты. Қазір ұлы ата кәсіпті жалғастырып, бірнеше бие сауып, қымыз өндірісін дамытып келеді. Қазақтың ұлттық сусынына деген сұраныс уақыт өткен сайын артып келеді екен. Түріктер мен туристер атқа міну өнерін осы жерде меңгереді. Біз өзіміздің жұмысы, біз дерімен өзім айналысамын. Сосын осы жерде папам 1987 жылында Шырзатты орды дейтін кісі осы жерде алған жан-жағы бәрі көршілері тал болған жер болсын деп кішкене Қазақстанға, Доу Түркістанға оқсасын деп таудың дәл қиылысында алған жер осы жер. Енді бір жылқымен басталды. Ақырын-ақырын өзі жасап, сол ашытқышыны Қазақстанға әкеліп, қымызды жасап, соны істеген кісі. Сосын содан кейін ақырында вақтыны бастап, 10 бие, 15 бие, 20 бие, қазір 30 биеге дейін жеттік. Өздеріміз сауып отырмыз осында, өздеріміз жасап отырмыз қымызды. Түркиеден жан жағынан, қай жерінен заказ берсе, соған осы жерден қымызды жіберіп отырмыз. Қай жақтардан келеді негізінен сіз тапсырыс? Немістен көп келеді, немісте тұрған түріктер көп келеді кейде. Сосын мына жерде Муареге барған осы жолдан жеткен кісілер, осы жерді таң қалып, көріп, Антальядан келеді, Измирден келеді, Истанбулдан келеді, Анкарадан келеді. Енді осы жол бойымен жүрген адамдың бәрі келе береді. Ататүрік елі 2023 жылы 100 жылдық мерейтойын атап өтеді. Екі мемлекеттің арасындағы байланысқа 30 жыл. Қандастардың Түркияға табан тірегеніне 70 жыл толуда. Бұның бәрі екі ел үшін айрықша маңызы бар тарихи оқиғалар екені даусыз. Бұл жерде өзі жеріміз ұқсап көреміз. Ал мен үшін, менің отаным Қазақстан. Қазақстан мәңгілік болсын. 5000 жылдық түркінің тарихи десе, оның қара шаңырағы әлі күнге 5000 жылдан бері ұстап отырған қазақ. Ол жақта Қазақстанда көп азаматтар, менің достым хабарласып тұрам. Қазақстан қоғамында не бар, не жоқ, бәрін біліп. Құран кәрімді алғаш қазақ тіліне аударған қаламгер Халифа Алтай. Қазақтың тарихын Түркия мен Еуропаға танытқан қайраткер Хасен Оралтай. Таеквондодан әлемнің бірнеше дүркін чемпионы, қазақ-түрік мектептерінің негізін салушы Мұстафа Өзтүрік. Және басқа да беделді азаматтар Түркия қазақтарының ортасынан шықты. Және олардың екі елге сіңірген еңбектері орасан. Мен Мұстафа Өзтүрікпен 84-ші жылы таныстым. Мен оған дейін
гимнастикамен айналыстым. Ал осыдан кейін Зейтінбұрныда қазақ жігітінің таэквондодан дәріс бере бастағанын, зал ашып жатқанын естіп, әкемнің рұқсатымен әйгілі жаттықтырушының залына жазылдым. Ақ белбеуден қара белбеуге дейін жеттім. Ал 1987 жылы ол кетіп қалды. Мұстафа Өстүрік өте еңбекқор адам болып, спорттың бұл түрін өте жақсы көрді. Ұлтжанды азамат еді. Мен жеке өз басым сол кісінің берген тәрбиесімен жетілдім. Ал 1991 жылы мені Алматыға шақырды және мені жаңадан негізін қалап жатқан спортты дамытуға жаттықтыру шараларына араластырды. Қазақстанның тәуелсіздігін алғаш болып мойындаған елдердің бірі Түркия еді. Сол кезде ерекше тебіренген қандастар бөркін аспанға атып, көздеріне жас алды. Көбі тарихи отанына қайта оралды және көш тоқтаған жоқ. Қандастар Түркияға сыймай емес, қимай кетуде. Бірақ туған ел бәрібір ыстық. Стамбул қазіргі заманауи Қазақстан мен заманауи Түркияның арасында да өте үлкен рөл ойнап отырған алып шаһар, үлкен мегаполис. Екі елдің ынтымақтастығына өте үлкен үлесін қосып отыр. Кезінде жаңағы қандастарымыз неше түрлі қиындықпен 50-60 жылдары осы Стамбулға жеткен болса, қазір тәуелсіз Қазақстанның азат азаматтары еркін түрде осы Түркияға, бәрінен бұрын Стамбулға келіп, оқуларын оқуда, басқа әртүрлі мәселелермен келуде және өз кезегінде Түркияның азаматтары да Қазақстанға оқу үшін болсын, сауда саттық, кәсіп үшін болсын, басқа мақсаттармен болсын көптеп баруда. Қазірдің өзінде апта сайын деуге болады. Енді айына бірнеше адам сол Қазақстанға көшкіміз келеді деп деген мәселемен бізге келіп жүгініп отырады. Иә, қандастар атамекенді аңсайды, сағынады. Көбі қазақ елімен іскерлік байланыс орнатып, ары-бері қатынап нәтижелі еңбек етуде. Ал жастары жүзге жуықтаған қариялар үшін ыстық сәлем жолдаудан басқа амал жоқ. Ой, бұй, туған жерге жетеме. Алтайда мекенім, сонда туған екенмін. Алтай еске түскенде отлап қаулап кетемін. Құрбандым балаларым келгеніне, жақсы зорға тайпала келгенде. Үш қайтара сәлемде елімізге ей. Туып өскен сардала жерімізге ей. Рахмет айтамын балаларымның. Мен іздеп мінекей келдіңіздер. Ал шапалақ, ал шапалақ. Алтай мен Анадолы арасындағы азапты жолдың куәгері Әбдірахман Четин. Түркиядан елге оралып, сол бір қаралы жылдардың қасіреті жайлы кітапты жарыққа шығарды. Өмір жолымдағы соңғы көш аталатын тарихи да тағылымды туындының тұсаукесері Астанада өтті. Қаламгерге отандастар қоры мен жергілікті демеуші қолдау көрсеткен. Ертелік іш болса дағы осы арман бүгін орындалып отырмын сіздердің арқаларыңызда. Мен осы кітапты жазып отырғанда тағы бір ой түсті. Әттең шіркін-ай, өмірім деген нәрсе ол тағдырға байланысты. Осы арманға жетем бе, жетпейм бе, осыны жазып, Қазақстан деген бір сөз осы кітаптың шетіне ілініппесе, соның өзі маған бір үлкен бақтиярлық деп есептеймін ғой деген. Міне бүгін оған да жетіп отырмын. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев Түркияға барған сапарында бір кездері босып кеткен қазақтарды қабылдаған бауырлас елге айрықша ризашылығы мен ыстық ықыласын білдірген еді. Мен бүгін тағы бір өте маңызды тарихи оқиға туралы атап өткім келеді. Бұл өткен ғасырдың ортасында тағдыр тәлкегімен тау асып Анадолы жеріне келген мыңдаған қазақ отбасын өз бауырым деп құшақ жайып қарсы алған Аднан Мендерес жөнінде болып отыр.
қазақтардың осында орнығуына, кәсіп істеп, тамыр жаюына көп жағдай жасаған бірден бір тұлға болған ақиқат. Мен Қазақстан Республикасының президенті ретінде қазақ халқының атынан Аднан Мендерестің рухына тағзым етіп, құшағы кең барша түрік халқына шынайы алғысымды айтамын. Түркия президенті Реджеп Тайып Ердоған да бауырлас елдердің арасындағы қатынастың жоғарғы деңгейде дамып жатқанын айрықша атап өтті. Және қазақ елін ата-бабамыздың топырағы деп санайтын президенттің Қазақстанға деген алғысы шексіз. Cumhurbaşkanı Sayın Tokayev'in Kazakistan Prezidenti Kasım Jomart Tokayev'in çağrısıyla Kazakistan'da Kazakistan'a gelgenime quanıştım. Özleriniz bilesizler. 2022 yılın mamırında bawrımnın Türkiye'ye jasağan memleketlik safarı arasında qarım qatnasımızdı kengeytilgen strategiyalık serikestik dengeyine köterilgen bolatınbız. Qatnasımızdın bul dengeye äriñe xalqlarımızın arasındagı ortak tarih, meseleler hakkında tıl jäne mädeniyettiñ baylanısınan küş quwat alat. Aramızdaki siyasi, askeri, sauda, medeni ıntımaktaşlık Türkiye'ye yaptığı devlet ziyareti sırasında Kazakistan'ın 30 yıldaki yetiştiği biz için maktanır. Biz birgemiz. Yükseltmiştik. Tübü men tarihi bir bağırlas elderdiğin arasındaki ıntımaktaşlık aldağı vaqtta joğarğı dengeyde dami beretini anıq, jäne oğan eş kümän jok. Türk жеріндегі қандастар болса, екі ел арасында алтын көпір болып қала бермек. Ал атамекенге ат басын бұрамын деген қандастарға қазақ елінің есігі әрдайым ашық. Ата жұрт. Бұл қастерлі ұғымның қадірін жырақта жүрген ағайын терең түсінеді. Алыста жүрсе де тарихи отанындағы әрбір жаңалықты қалт жіберген емес. Қандастар Атамекенін ұмытқан емес, және олардан тараған жас ұрпақтың көбі келешегін қазақ елімен байланыстырады. Және бұл үрдіс жалғаса береді. Құшағымды ашайын, мен барымды шашайын, маңдайыңнан ескен.